Кезінде тыңшы халық жау ретінде тұтқындалған Ахико Тецуро бүгінде ұлт батыры іспетті. Тіпті оған арналған Ақтастағы Ахико атты сахналық қойылым дүниеге келді. Спектакльде екінші дүниежүзілік соғыстан кейін кеңес әскері тұтқындап, кейіннен қаралыққа түскен жапон баласының тағдыры суреттеледі. Ахико Қазақстанда еркінен тыс тұрды. Бостандыққа шыққан соң Қарағанды маңындағы Ақтас жеріне қоныстанды. Бүгінде жұбайы Елена мен оннан аса немере шөбере сүйіп отыр. Ахико 1989 жылы ақталды, бірақ туған жеріне оралуды мақсат тұтпады. Осынысымен қойылым авторларын қызықтырды. Туындыны тамашалауға келгендерде өте көп болды. Қойылым қазақ тілінде болғандықтан орысша аудармасын тыңдағысы келгендерге техникалық мүмкіндік жасады. Осы кездесу біз үшін үлкен тебіреніске толғанысқа тола. Ахиканы қойылымды тамашалауға арнайы көлікпен апарып алып қайтты. Қойылымды бас кейіпкердің қалай тамашалайтына шығармашылық ұжымен билік өкілдерін қызықтырса керек. Өйткені Ахика өз тағдырының сахналануына бірден келіспеген екен. Ахиканың денсаулығын бақылап отыру үшін театр ғимаратында дәрігерлер кезекшілік жасады. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне алдын ала Ахиканың мазасын алмауды ескертті. Ақсақал көзіне сәл ғана жас алғанмен таяғын сығымдап ұстамдылықпен тамашалады. Ал спектакль соңында пікір айтарда толқын жасыра алмады. Кей көрермендер қойылымды жылап отырып көрді, эмоцияға толы деп баға бергендер де табылды. Соңында Ахика мен суретке түсуге ниет білдіргендер көбейді. Алматылық театр ұжымы өздері дайындаған жапон әскерінің тұтқыны жайлы Ақтастағы Ахика қойылымын болашақта Жапонияда да сахналануы мүмкін дейді. Драматург Мадина Умарованың шығармасын сахналаған режиссер Асхан Маймиров. Нұргүл Тапаева, Елена Вебер, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.